достар келесі он жетіде жетінші есеп екінші мүшесі тоғызға тең дейді бірден жазайық б екі тең болады тоғызға бесінші мүшесі үштен бірге тең болатын шексіз геометриялық прогрессияның қосындысының мәнін табыңдар дейді яғни эсті табу керек біз эстің формуласын жазып қояйық б бір бөлінген бір минус кю еді иә так енді мен эсті табу үшін менде б бір де жоқ кю да жоқ яғни мен бірінші б бірді және кюді тауып алу керекпін так енді мен мына б екі мен б бірді өрнектеп алайық б бір арқылы яғни б екіні б бір көбейтілген кю деп жазып алсам ал б бесті б бір көбейтілген кюдің төрт дәрежесі деп жазып алсам иә бұны енді сіздер білесіздер алдыңғы тақырыптарда өттік бұл бн формуласынан шығып тұрған нәрсе ғой яғни бн дегеніміз б бір көбейтілген кюдің н минус бір дәрежесі еді ғой яғни мынаның орнына n-ның орнына 2-ні қойсам б бір көбейтілген 2 минус 1 деген кюдің бір дәрежесі 5-ті қойсам б бір көбейтілген кюдің 5 минус 1 төрт дәрежесі болады иә міне көрдіңіздер ма енді мен осыны жүйеге алайын яғни б екінің орнына б бір кю деп жазамын ол тең тоғызға деймін б бестің орнына б бір кюдің к төрт дәрежесі деймін ол тең үштен бірге дейміз осыдан мен б бірді өрнектеп алсам біріншісінен ол менде тоғыз бөлінген кюға тең болады иә енді мына б бірдің орнына мынаны қояйын тоғыз бөлінген кю көбейтемін кюдің төрт дәрежесі ол тең үштен бірге дейік сонда мына жерде кю мен кюдің кубы төрт дәрежесін бір дәрежесі қысқарады сонда тоғыз кюдің кубы қалады иә мына жерде тең болады үштен бірге так кюдің кубы тең үштен бірді тоғызға бөлгенде ол менде көбейтіледі ғой наоборот то есть бір бөлінген жиырма жеті болады иә бір бөлінген жиырма жеті бұдан кюді табатын болсам бір бөлінген үш болады себебі үштің кубы жиырма жеті да так куды таптық енді мен б бірді табайын б бірді табу үшін мына жерге кюдің орнына қоямын б бір тең болады тоғыз бөлу кюдің орнына үштен бірді қоямын ол менде жиырма жетіге тең болады ары қарай б бірді таптық кюді таптық енді эсті табуға болады эс тең болады б бірдің орнына жиырма жетіні қоямыз бір минус кюдің орнына үштен бірді қоямыз жиырма жеті бөлінген кешірім сұраймын кешірім сұраймын үштен бірді алсақ екі болады иә кешірім сұраймын бөлінген үштен екі немесе жиырма жеті көбейтілген үш бөлу екі ой жиырма жеті көбейту бір бүтін оннан бес ой жиырма жеті көбейту бір бүтін оннан бес қырық бүтін оннан бес болады келесі екінші есеп достар дауысым үшін кешірім сұраймын кішкене ауырыңқырап отырмын так үшінші мүшесі яғни б үш тең болады жиырма беске дейді алтыншы мүшесі б алты тең болады нөл бүтін оннан екі дейді мына нөл бүтін оннан екі дегенді бір бөлу бес деп алып алайық иә так бұл жерде де эсті табу керек эс тең болады белгісіз бұны да өрнектеп аламыз б үш дегенді біз б бір кюдің квадраты деп жазып алайық б бес дегенді б бір кюдің ой б бес емес мынау б алты ғой б бір кюдің бес дәрежесі болады иә енді б бір кю квадрат тең болады жиырма бес десек б алтының орнына б бір кюдің бес дәрежесі тең бестен бір дейік енді бірінші бөлшекті екіншісіне бөліп жіберсек яғни б бір кю квадрат бөлінген б бір кюдің бес дәрежесі десек значит жиырма бес бөлінген бір бөлу бес болады иә сонда мынау полный кетеді мынау мынау полный кетеді мына жерде кюдің кубы қалады сонда менде бір бөлінген кюдің кубы тең болады мынау менде жүз жиырма бесті береді ғой жүз жиырма бесті береді мына жерден мен кюдің кубын тауып алсам то есть мынау менде бір бөлінген кю болып тұр ғой кюдің өзін тауып алсам ол менде бір бөлінген жүз жиырма бес болады иә бұдан кюді тауып алсам ол менде бір бөлінген бес бір бөлінген бестің кубы бір бөлінген жүз жиырма бесті береді так кюді таптық енді
Бабырды табайық. Бабырды табу үші. Мен біріншісіне қоя қойын. Мына жерге қоя қойық. Значит, бабыр көбелген. Кеудің барына бір бөлінген 5. Осының квадраты ол тең 25-ке. Бұдан арғалай бабыр көбелген бір бөлінген 25 тең 25-ке. Значит, бабыр дегенім 25-ті. Айналып кіргенде 25-ке көйтем, сонда 625 болады екен. Так, бабырды таптық. Енді S-ті табу керекпіз. S-ден бабырдың орнына 625-ті қоям. 1 минус Q дегенім, менде 1 бөлінген 5 болды ғой жаңа. Сонда 625 бөлінген, мына жерге 5-тен беретін болса, 4 бөлінген 5 болады. 625 бөлінген, 4 бөлінген 5. Ол дегенім... 3 жерден қысқарт жүріге болады, в принципе. Бірақ біз тұрсынан жазайық, көбетейік 5 бөлінген 4 деп. Сонда ол 3125 бөлінген 4 болады. Немесе 781-де 25 деп жазып алуға болады.